Мухаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз өңірлік университетінің маркетинг және кәсіптік бағдарлау басқармасының ұйымдастыруымен атана мектеп жоғары оқу орындары атты дөңгелек үстел өтті. Аталған жиынға қала мектептерінің директорлары мен 11-ші сынып оқушыларының ата-аналары қатысты. Жиын барысында академиялық мәселелер жөніндегі проректор міндетін атқарушы Әлімбаева Сәуле Құрмантаевна қатысушыларға университет жайында толық ақпарат беріп, факультет декандары жиын соңында қойылған сұрақтарға толық жауап берді. Одан бөлек университет қабырғасында қарастырылған жеңілдіктерді қосып өтті. Бүгінгі таңда Дулати университет ең ірі Қазақстан университетінің бірі. Бүгін біз мектеппен бірлесіп іс-шара өткізіп жатырмыз. Бұл іс-шараның басты мақсаты дарынды балаларды тарту. Осы университеттің қандай мүмкіндіктері бар, соны көз жеткізу. Кәсіптік бағдар берудің басты мақсаты болып, университеттің білім беру бағдарламаларымен студенттік өмір жайында, гранттармен жеңілдіктер туралы ақпарат беру болып табылады. Қатысушы тараптардың басым бөлігі ата-аналарды құрады. Балаларына жоғары оқу жайында ақпараттармен танысып, көкейлеріндегі сұрақтарын жаудырып, тұшымды жауаптар алды. Жиналысқа келдік, осы тарбудың залына. Өте жақсы көңіліме ұнаған көп нәрселерден түйін алдым. Енді өзіме керекті нәрселерді балам 11-ші сынып бітіріп жатыр. Баламменен екеуміз келісіп, сол мамандық осы тәрбиеден таңдаймын деп ойлаймын. Енді баламның өзі басқа жаққа құлқы жоқ, осы тәрбиеге ойы кетіп тұр. Алла қаласа келеміз осында. Өзімнің біраз нәрселеріме жауап алдым деп ойлаймын. Айта кетейік, Мухаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз өңірлік университетте 22 оқу корпусы бар. 136 оқу зертханасы, 15 спорт кешені, 1313 орында 4 жатақхана, 1250 орында 18 оқу залы бар. Тахмина Тәлібжан, Нұрқадыр Үрімхан, Азамат Бескенов, 77 News.